Ассаламу алейкум, ардақтаға неферде бірінші қарағанда телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күнін айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Теміртауда жалақы өсіруді сұраған кеншілер ақырғы шараларға барамыз деп шулап отыр. Жұмыс берушілерінің уәдесінен әбден шаршаған еңбеккерлер талабымыз орындалмайынша тіпті ереуге шығуға дайынбыз дейді. Мы хотим достойную заработную плату и требуем сегодня на конференции на этом. Облыс әкімі Ерлан Қошанов бастаған қарағандылық делегация Экспо 2017 халықаралық көрмесіне барды. Бұл сапар көрмеге қойылған жаңа технологияларды көріп үйрену және аймағымыздың ресурсына сай тиімді жобаларды жүзеге асыру мақсатында ұйымдастырылды. Қарағандыда автобус жүргізушілерін жол бойындағы кезекті төбелесі бейне жазбаға түсіп қалды. Бірақ бұл жолы жолаушы тасымалдаушы компанияның қызметкерлері тек сөгіс алып қана шектеліпті. Теміртауда жалақы өсіруді сұраған кеншілер ақырғы шараларға барамыз деп шулап отыр. Жұмыс берушілерінің уәдесінен әбден шаршаған еңбеккерлер талабымыз орындалмайынша тіпті ереуілге шоуға да дайынбыз дейді. ArcelorMittal Теміртау компаниясы азаматтардың еңбек ақысын көтеруге дайын, дегенмен бәріне бірдей емес. Жүздеген кенші мен металлургтен құрылған делегация құқықтарының тапталғанын айтып мәдениет үйіне жиналды. Шыдамы шегіне жеткен азаматтар бұл жолы барлық талабымыз орындалмаса, жуық арада наразылық шарасын ұйымдастырамыз дейді. Жұмысшылар шахталардағы қауіпсіздік техникасын күшейтуді сұрайды. Оның ішінде ескі құрылғыларды жаңасына ауыстырып, немесе жөнделсе екен дейді. Үйткен азаматтар тозға әбден жеткен құрал жабдықтар біреудің үстіне құлай ма деп қорқамыз дейді. Мы хотим достойную заработную плату, и требуем сегодня на конференции на это. Сондай-ақ конференция барысында кеншілер қымбатшылық қыспаққа алған уақытта жалақы құнын тым құрғанда 30%-ға көтеруді сұрап отыр. Біз келісім шартта көрсетілгендей жалақы мәселесін оң шешімін табатына сендік. Жұмыс берушілердің тарапынан нақты ұсыныстар түсетті деп ойладық, бірақ ешқандай әрекет болған жоқ. Бірақ жұмыс берушілер айлықтың бәріне бірдей өсіле алмайтындарын айтады. Сөздерінше, жалақы сұранысқа ие маман иелеріне ғана көтерілуі мүмкін, дегенмен оның бәрі әлі қағаз жүзінде. Кеншілердің талабымен толықтай келісемін, жұмысшылардың еңбек ақысын көтеру керек, бірақ бәріне бірдей өсіру мүмкін емес. Біздің жағдайымыз сұранысқа ие, жұмыс ауыр азаматтарға өсіре аламыз. Конференция соңында кәсіподақ өкілдері ArcelorMittal Теміртау компаниясына хат жолдайтындарын жеткізді. Онда жұмысшылардың барлық шарттары жазылатын болады. Егер талаптар бұл жолы да орындалмаса, кеншілер ереуілге шығамыз дейді. Мирамгүл Салқынбаева, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімі Ерлан Қошанов бастаған қарағандылық делегация Экспо 2017 халықаралық көрмесіне барды. Бұл сапар көрмеге қойылған жаңа технологияларды көріп үйрену және аймағымыздың ресурсына сай тиімді жобаларды жүзеге асыру мақсатында ұйымдастырылды. Қарағандылықтар еліміздің және шетелдің павильондарын аралап түрлі инновациялық жобалармен танысты. Делегация құрамы 60-қа жуық адамнан жасақталған. Қарағандылықтар алғаш кірген Нұралем Қазақстан павильонында медицина ғалымдарының еңбектері көпшілікке ұсынылды. Онда интерактивті табло арқылы рак ісігін анықтап, ядролық жолмен емдейді. Көрмедегі түрлі инновациялық жобалар өздерін ерекше қызықтырды дейді көрермен жұрт. Бұл келешекке арналған таза энергия, содан кейін қайтадан жаңғыратын энергияны пайдалануға насихаттауға көп көмегін береді. Осы экспоға арналған мына ғимараттар, одан кейін осыған қонақ жайлар, мына салынған үйлер, осының бәрі келешекке қалады. Және де біз халқымызға, елімізге, жұртымызға осының бәрінің пайдасы тиеді және қажет болады. Ал ресейлік павильонда солтүстік теңіздегі қызыл кітапқа енген өсімдіктерді зерттеудің жаңа әдістері көрсетілді. Сондай-ақ бұл көрмеде нағыз мұзтауды да көруге болады. Көрмедегі көптеген жобалардың ішінде қарағандылықтарды ерекше қызықтырғаны көгілдер бұрыш болды. Бұл бұрышта Польша елінің ақылды қаласы орналасқан. Облыс басшылары жаңа технологияларды пайдаланып, жоба иелерімен келешекте бірлесе жұмыс жасауға келісеміз деп отыр. Болашақта жоспар құрамыз. Оларды қалай енгізу, қазір әрбір кәсіпорын өзінің жоспары бар, бірақ оның бәрін жинақтап және одан басқа мына Қарағанды облысының күндері өтеді 42 айының басында. Экспода сол күндер барысында осы идеялар жалғастырып, екі жақты кездесулерді өткіземіз. Және қазіргі кезде бізбен үлкен бизнес өкілдері келді, бірақ сол 42-ке дейін орта және кіші бизнесті де шақырып, осы мемлекеттермен
тығыз жұмыс жасаймыз. Аймақ басшысы Ерлан Қошановқа Чехия мемлекетінің павильондағы ғимарат жобасы ұнады. Құрылыс технологиялық әрі экономикалық тұрғыда өте тиімді нысан. Сыртқы қасбеті жылу сақтағыш материалдардан жасалған. Оған қоса электр энергиясын реттеп отыратын арнайы құрылғылар да бар. Қарағандылық делегация Оңтүстік Корея, Америка, Түркия, Ағылшын павильондарында да болды. Сондай-ақ тың жобаларды аймағымызда жүзеге асыру үшін 42-тің 5-6 кезінде Астанадағы Қарағандының күндері өтетін кезеңде шетелдік инноваторлармен келіссөз жүргізу жоспарланған. Жаңабек Нарф, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының Б корпусындағы мемлекеттік қызметкерлер кешенді аттестациялауда республика бойынша жоғарғы нәтиже көрсетті. Аймағымызда білімдерін сынға салған 5000-ға жуық шенеуніктің 90%-дан астамы тестілеуді сәтті тапсырған. Кезектен тыс аттестациялауда тек 8 адам ғана төмен көрсеткіш көрсетті. Аттестациялау қорытындыларын бүгін бұқаралық ақпарат құралдар өкілдеріне облыстық мемлекеттік істер және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің басшысы Жандос Сәрсенов хабарлады. Айта кетейік, Б корпусының қызметкерлерін кезектен тыс аттестаттау елбасының ұлт жоспары 100 нақты қадамы бағдарламасы аясында жүзеге асқан ауқымды шаралардың бірі болатын. Ресми мәліметтерге сүйенсек, жалпы Қарағанды облысы бойынша тестілеуге 4772 адам қатысқан. Үш кезеңнен тұрған биылғы аттестаттау науқаны жаңалықтарға да толы болды. Ал енді ерекшелігі туралы айтатын болсақ, бағана мен айтып кеттім, біздің облыс бойынша осы тестілеуден өткен кезде 8 мемлекет қызметші мысалы ең төмен деген бағаны алды. Бірақ бұндағы ерекшелік солай болды, мұнда шекті мән болған жоқ. Яғни тестілеуге келген азаматтарға біздер тестілеуден өтті немесе өтпеді деген біз нәтиже шешім шығарып берген жоқпыз. Барлығы тестілеуден өтті, барлығы бірдей жаңа әңгімелесуге барды. Арасында ең төмен нәтиже алғандар да барды. Ерекшеліктерінің бірі осы. Жандос Сәрсенов жаттанды білім емес іскерлік қабілеттері сыналған биыл аттестаттаудың әр кезеңі күрделі процестен өтіп барып ұсынылды дейді. Мысалға тестілеудегі сұрақтар бұрынғыдай заңнамалық актілерден емес, әр қызметкердің атқарған ісіне қарай арнайы дайындалған. Халықаралық маман дәрежедегі мамандардың қатысуымен пысықтады бана тестілеуді. Тестілеу дайын болғаннан кейін бүкіл осы біздің облысымызда мемлекет қызметшілер бәрі біледі. Біздер тестілеу басталғанға дейін оны бірнеше рет пробациядан өткіздік. Әне қайта-қайта облысымыздағы түрлі лауазымдағы қызметшілерді бірінен соң бірін қайта-қайта кезең-кезеңмен енгізе отырып тестілеуді тексердік. Яғни өзіңіз сұрамақшы қаншалықты сұрақтар дұрыс қойылған, бұрыс қойылған. Соның барлығын өткіздік. Қорытындысы бойынша жаңа қызметшілер өздерінің ойларын айтып отырды. Жалпы қорытынды нәтижелері мәлімдегеннен кейін департамент басшысы Жандос Сәрсенов журналистер тарапынан қойылған маңызды сауалдарға да жауап берді. Мемлекеттік қызметкерлердің көрсеткішін республикалық деңгейде қалай болды, салыстырмалы түрде айтып берсеңіз? Жаңағы 23 басшымыз облысымыздан барып тапсырған болса, олардың 5-і жаңа лауазымдарына сай келеді және жоғарылатуға ұсыным берілді. Ал қалған 17-сі мысалы лауазымдарына сәйкес келеді деген баға алды. Нәтижесінде осы біздің берген агенттіктің бағасына сәйкес облыстағы біздің мемлекет қызметшілер республика бойынша ең жақсы нәтиже көрсетті. Облыстық Орталық Қазақстан газеті Нұрдос Кәрім. Төмендету деген жағдай бар ғой сіздерде. Одан басқа қандай шаралар қолданылады? Қызметін төмендеткеннен басқа өте алмай қалған азаматтарды. Бізде осы қабылданған шешімдердің ең төменгі, ең былай айтқан кезде теріс шешімдердің бірі ол төмендеткеннен басқа жұмыстан босатуға ұсыным беріледі комиссиядан. Сондықтан жаңа да айтып кеткенде қазіргі уақытта белгілі бір мемлекет қызметшілерге қатысты шешімдер орындалып жатыр. Арасында жаңағы өсуге ұсыным алған мемлекет қызметшілерге қатысты шешімдер қабылданып, өсетінде қызметшілер өсіп жатыр. Орында қалуға ұсыным берілгендер қалып жатыр, ал арасында жұмыстан босатылуы керек деп ұсыным берілген мемлекет қызметшілерінің арасынан мемлекет қызметтен босатылып кеткендер де бар. Баспасөз мәслихатын қорытындылай келе департамент басшысы жалпы алғанда жергілікті атқарушы органдардың қызметкерлері өздерінің жауапкершіліктері мен даму бағытында екендерін көрсете білді дейді. Бірақ та жауапты тұлғалар қарағандылық әріптестеріне жеделдік пен ынтымақтастықтың жетіспей қалғандығын да айрықша атап өтті. Жанайдарым Екенжі, Ислам Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда автобус жүргізушілерінің жол бойындағы кезекті төбелесі бейне жазбаға түсіп қалды. Бірақ бұл жолы жолаушы тасымалдаушы компанияның қызметкерлері тек сөгіс алып қана шектеліпті.
Өйткені жағасы тасқан жүргізушілердің екеуі де бұған дейін көзге түспей ескерту алып көрмеген. Сондықтан төбелесті бастаған азамат ай сайын өткізілетін үздік жүргізуші байқауына қатысу мүмкіндігімен сияқыдан қағылды. Бірақ оқиға қайталанған жағдайда жүргізушілер жұмыстан қуылатын болады. Ал бейнежазбаға түсіп қалған текетірес екі автобус жүргізушісінің жолды бөлісе алмағанынан туындапты. Еске сала кетейік, осыдан бір ай бұрын ғана тападал түсі төбелескен екі жүргізуші жұмыстан қуылған болатын. Выяснилось, что водитель... Бір жүргізушінің кінәсі дәлелденген жоқ. Екінші азамат кінәсін мойындады. Ол автобусты кесіп өтіп, жүргізушіні балағаттап итерген, бірақ айтарлықтай төбелес болған жоқ. Ал Теміртау қаласында көлік жүргізушісі темір тұлпарының үстіне бой жеткенді отырғызып, көше бойымен қозғалған. Әлеуметтік желіде пайда болған бейнежазба аз уақыт ішінде көпшіліктің сынына қалды. Бейнежазбадан қозғалып келе жатқан көліктің төбесінде жас қыздың билеп отырғанын анық көруге болады. Теміртау қаласының жергілікті полиция қызметкерлері көп ұзамай Hyundai маркалы көліктің қожайынын анықтаған. Енді жүргізуші әкімшілік кодексінің екі бабы бойынша жауапкершілікке тартылады. Тәртіп сақшылары жолаушылардың мұндай әрекеттеріне заң жүзінде жол берілмейтіндігін айтады. Жүргізілген жедел іздестіру шаралары барысында Hyundai автокөлігінің азаматы анықталып ұсталды. Оған қатысты Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 593-ші және 595-ші баптарына сәйкес хаттама толтырылды. Балқаш қаласында 18 жастағы қыз баланың өліміне қатысты қылмысы ашкереленді. Полиция қызметкерлері жедел түрде жұмыс жасап, бойжеткеннің кім екендігін анықтап, тез арада қылмыскерді құрықтады. Бұл жайында облыстық ішкі істер департаменті хабарлайды. Балқаш қаласының тәртіп сақшылары жақын маңдағы такси жүргізушілері мен дүкен иелерінен қылмысқа қатысты куәлік алған. Жедел жүргізілген жұмыс нәтижесінде 21 жастағы жергілікті тұрғын тұтқындалды. Күдікті тергеу барысында қылмысын мойындаған. Кінәліні анықтау үшін полиция қызметкерлері аз тер төкпеді. Себебі қылмыс орын алған маңдағы бейнежазбалардың барлығын жіті қарап шығуға тура келген. Нәтижесінде 18 жастағы қыз баланың жас жігітпен гараждар маңына бара жатқандығы бейнежазбаға түсіп қалғандығы анықталған. Балқаш қаласының 18 жастағы азаматшаны өлтірді деген күдікпен қаланың 21 жастағы тұрғыны ұсталды. Ұсталған азамат 18 жастағы қызды өзара келіспеушілік салдарынан тұншықтырып өлтіргендігі туралы мойындау көрсетпе белгілерін берді. Қазіргі таңда аталған фактіге байланысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 99-шы бабы 1-ші тармағына сәйкес қылмыстық іс қозғалып, көлікті уақытша ұстау изоляторына қамалып, сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Ал теміртаулық екі азаматтың өліміне қатысы бар деген күдіктілер Ресейдің Уфа қаласында тұтқындалды. Қарағанды облыстық ішкі істер департаменті ресейлік әріптестерімен бірлесе отырып жүргізген іздестіру шаралары барысында Новосибирск-Белгород бағытындағы пойыздың күдікті деп танылған азаматтарды ұстаған. Тергеу барысында тұтқындалғандар 28-ші шілде күні Теміртау қаласының екі тұрғынын өлтіргендерін мойындаған. Бүгінгі таңда адам өліміне қатысы бар азаматтарды елімізге экстрадициялау мәселесі қарастырылып жатыр. Уфа қаласының көліктегі ішкі істер департаментінің қызметкерлері мен Теміртау қаласында адам өлтірген екі азамат ұсталды. Ұсталынғандар 28-ші шілде күні өзара келіспеушілік салдарынан Теміртау қаласының екі азаматын өлтіргендігі туралы мойындау көрсетпе белгілерін берді. Қазіргі таңда оларды Қазақстан Республикасына экстрадициялау бойынша сұрақтары шешілуде. Ардақ тағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46 телефондарына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандық болсын.